2022 жылдың 30 желтоқсанында мемлекет басшысының жарлығымен Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттық туралы жеке тұлғалардың банкроттығы заңына қол қойылды. Қарызы бар азаматтар 2023 жылдың наурызынан бастап банкроттыққа өтініш бере алады. Заң рәсімдердің үш түрін қарастырады. Олар соттан тыс банкроттық, сот банкроттығы және төлем қабілеттілігін қалпына келтіру. Барлық үш рәсімдерді тек борышкердің өзі жасайды, яғни несие берушінің борышкердің банкроттығын беруге құқығы жоқ. Осыған байланысты шаһарымызда Абай атындағы кітапханасында қаржы министрлігі қызметкерлерінің қатысуымен семинар өтті. Бүгінгі күні халқымыз енді бұл заңды күтіп отыр. Күтіп отырғанда да бұл енді кредиттік комиссия емес екен, бұның қандай шарттары бар екен, қандай рәсімдер көзделген, және де оның салдары қандай, соның бәрін кеңінен халық арасына түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бірінші рәсім соттан тыс банкроттық. Оны тек банктер, микроқаржы ұйымы және коллекторлық агенттіктер алдындағы қарыздар бойынша қолдануға болады. Осы рәсім бойынша өз жұмысын Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитеті аудит департаментінің берешекпен және борышкерлермен жұмыс басқармасының бас сарапшысы Айнара Рахметова айналысады. Учитывая, что по внесудебной процедуре банкротства банкроттықтың соттан тыс рәсімдері бойынша мемлекеттік кірістер комитеті уәкілетті орган болып саналатынын және оны қабылдау есалық азамат қосымшасы арқылы, сондай халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы жүзеге асырылуы тиіс екенін ескере отырып, біз осы өтініштерді ақпараттық сервисте автоматты түрде өңдейтін және нәтижелерді шығаратын ақпараттық жүйені әзірлейміз. Сот банкроттығының мақсаты банкроттың мүліктік массасы есебінен кредиторлардың талаптарын барынша орында болып саналады. Егер жалғыз тұрғын үй кепіл болып табылса, онда кредитор оны сот банкроттығы барысында алып қоюға құқылы. Абай облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары тұрғындарды банкроттыққа өтініш беруге асықпауды ескертеді. Себебі бұл рәсімнің өзіндік бір кемшіліктері бар. Соңын банкрот болғандықтан 7 жылға дейін кредит ала алмайсыздар. Соны ойластырып банкротқа барардың алдында сол бүкіл за и против взвешивать етеді дейді ғой, солай. Біз банкрот жасаған соң кейін 13 жыл мониторинг жүргіземіз. Болып тұрып банкротқа баратындар бар ғой. Сондықтан жағдайы барлар қолыңыздан келгенше төлеп құтылғандарыңыз дұрыс. Үшінші рәсім төлем қабілеттілігін қалпына келтіру. Сот тұрақты табыс болған жағдайда қарыздарды 5 жылға дейін бөліп төлеу мүмкіндігін көздейді. Қалпына келтіру жоспары қаржы басқарушымен бірлесіп әзірленеді және сотта бекітіледі. Бұл рәсімнің артықшылығы адам банкрот мәртебесін алмайды, сондықтан оған банкрот үшін көзделген салдарлар қолданылмайды. Аслан Ертісбаев, Ерасыл Дүйсенбеков, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.